Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары, бүгінгі видеода Эксел оқулығының Students бүгін талқылайтын боламыз. Бізде соңғы беттер қалды, яғни 43-44 беттер түсіндіріп беретін боламын. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп кетеміз. Және де каналда БЖБ, ТЖБ тапсырмаларының жауаптары да шығып жатыр. Бірінші тапсырма Exercise 1. Complete the text with words from the list. Яғни мына сөздер арқылы тексті толықтыр деді, иә? Бірінші сөздерді аударып аламыз, иә? Бірінші funny, бұл өте көңілді деген сөз. Name деген есім, ат, free дегеніміз бесплатный, иә? Class дегеніміз класс. Енді оқимыз сезім. Сезімнен Аннаға, иә, subject дейді. My best friend, менің жақын досым дейді. Hi Анна, сәлем Анна. I want to tell about my best friend. Мен саған өзімнің жақын досым туралы айтқым келіп тұр дейді. Her name is София. Оның есімі София дейді. Оның есімі София. She is 11 years old and we're in the same class. Ол 11 жаста және екеуміз бір сыныпқа барамыз дейді. Same class at school. София is very clever. София ол өте ақылды дейді. She is also a very funny person. Сонымен қатар ол сондай көңілді адам дейді. She always makes me laugh. Ол үнемі мені күлдіріп жүреді дейді. In our free time, біз өзіміздің бос уақытымызда дейді. We love watching films together. Біз бірге теледидар қарағанды, фильм көргенді жақсы көреміз дейді. Comedies are our favorites. Комедия жанры біздің сүйікті жанрымыз дейді. How about you? Сен не айта аласың дейді, өзің туралы дейді. Have you got a best friend? Сенің жақын досың бар ма дейді. Write back soon. Маған жауабыңды күтемін деді. Best wishes сезім дейді. Осылар жазып аламыз. Келесі екінші тапсырма. Exercise 2. Read the mail and answer the questions. Хатты оқы, сұрақтарға жауап бер дейді. Бірінші, what is the mail about? Хат не туралы дейді, кім не туралы? Жауап береміз. It's about Сезім's best friend. Сезімнің жақын досы туралы. Who is Сезім's best friend? Сезімнің жақын досы кім дейді? Ол София, иә? How does he know her? She know her. They are in the same class at school. Төртінші, what is Сезім's best friend like? Сезімнің жақын досы қандай дейді? She is clever and funny. Бесінші, what do they like doing together? Олар бірге не істегенді ұнатады дейді. They watching films. Келесі, what does Сезім ask Anna to do? To write about her best friend. Деп сұрақтарға жауап береміз. Келесі бізде үшінші жаттығу Exercise 3. Write the sentences in the correct order. Яғни дұрыс сөйлем құрастырып жазуымыз керек. Бірінші, Күлай likes playing computer games. The second, he is also very strong. The third, we like going to the gym. The fourth, she can also play the piano. The fifth, we love playing basketball together. The sixth, Erpolat hates getting up early. The seventh, she is 15 years old. The eighth, Doreen is a quiet person. Осылай сөйлемдерді құрастырамыз. Келесі төртінші жаттығу Exercise 4. Writing, жазылым, an email about your best friend. Өзіңнің жақын досың жайында. Answer the questions about your best friend. Өзіңнің жақын досың туралы сұрақтарға жауап бер дейді, иә? Бұл жерде мен өзімнің мысал ретінде жаздым сендерге, өздерің өзгертіп жазсаңдар болады. What is his or her name? Оның есімі кім дейді, яғни ол болса, қыз болса his дейміз, ол болса her дейміз. Керісінше. Her name is Diana. Оның есімі Diana. How old is he or she? Ол неше жаста дейді, иә? She is 13 years old деп жаздым. Ол 13 жаста дейді. How do you know him or her? Сен оны қаншашылықты білесің дейді. We are in the same class at school. Біз бір сыныпта оқимыз. Төртінші, what is he or she like? She helps
She is helpful and friendly. What do you like doing together? Не істегенді ұнатасыңдар? We like going for walks together and listening to music. Біз бірге жаяу жүргенді және музыка тыңдағанды жақсы көреміз деп жаздым. Келесі 5-ші тапсырма exercise 5. Use your answers from exercise 4. 4-ші жаттығудағы жауаптарыңды қолданып to write an email similar to the one exercise in exercise 1. Яғни бірінші жаттығудағыдай хат жазсаң болады дейді. Ендеше мысал ретінде бір хат жаздым, өздерің осыған ұқсатып жазсаңдар болады. I want to tell you about my best friend. Мен саған өзімнің жақын досым жайында айтқым келіп тұр. Her name is Diana. Оның есімі Diana. She is 13 years old and we are the same class at school. Ол 13 жаста және екеуміз бір сыныпқа барамыз. Diana is very helpful. She is also very friendly. She always makes new friends for us to play free time. We love going for walks together and listening to music. How about you? Have you got a new best friend? Деп